Областта егістік науқанна қызу дайындық басталды. Бұл өңір бойынша ол шаруашылығы дақылдарының алқаптары 4,3 миллион гектарды құрамақ. Дәнсебі жұмыстарына 13 мыңға жуық трактор, 15,3 мың дәнсепкіш, 1,2 мың заманауи егіс кешендері тартылады. Сондай-ақ бұл мемлекеттен облысқа 68,2 мың тонна дизель отына жеңілдетілген бағамен беріледі. Биыл аймағымыздың егін жайларының алаңы шамамен 4,3 миллион гектарды құрамақ, оның 2,9 миллион гектарына дәнді дақылдар себіледі. Алқаптарды әртараптандыру жұмыстары биыл да жалғасын таппақ. Майлы дақылдар 950 мың гектар, көкөністер 6,1 гектар, картоп 3,1 мың гектар жерге егілмек. Жемшөп алқабы 329,4 мың гектарды құрайды. Әлеуметтік маңыз бар қарақұмық дақылының алқабы 10 мың гектарға дейін ұлғайтылмақ. Былтырғы жылмен салыстырсақ, облыс бойынша қарақұмық алқабы небәрі 4,2 мың гектарды құраған екен. Жерді тиімді пайдалану мақсатында шаруалар биыл да жәрдемсіз қалмайды. 2021 жылға аграрлық сектор дамыту үшін жалпы 45 миллиардтан астам субсидия теңгеге субсидия қарастырылған, оның ішінде өсімдік шаруашылығына 17 миллиардтан астамы қарластырылып отыр. Форвардтық сатып алу бағдарламасы бойынша 14 миллиард теңгеге 53 өтінім бүгінгі күні қарастырылып мақұлданған болатын. Бүгінгі күні шаруашылықтардың техникалары 99%-ға дайын тұр, дейді мамандар. Ауыл шаруашылығы басқармасы мамандардың мәліметінше, жауапты науқанға 13 мыңға жуық трактор, 15,3 мың дәнсепкіш, 1,2 мың заманауи өнімділігі жоғары егіс кешендері жұмылдырылады. Сондай-ақ жыл басынан облыс диқандары 8,3 миллиард теңгеге қосымша 523 бірлік техника мен жабдық сатып алған. Өткен жылмен салыстырғанда 47%-ға артық. Аграрийлер жанар жағармай материалдармен де қамтылған. 68 мыңнан артық тонна жана жағармай қажеттілікті құрайды. Бұл қажеттілікті операторлар орындайды. Қазіргі уақытта операторлар анықталған болатын, және наурыз айынан мамыр айы бойы қамтамасыз етілетін болады жана жағармай мен. Жана жағармайдың нақты бағасы анықталды. Ол 172 теңгеден аспайтын болады. Күзде облыс аграрийлері 3 миллион гектар егін алқабында сүдігер жырту жұмыстарын жүргізді. Бұл ылғалды сіңіріп алуға және азоттың жиналуына сеп. Сондай-ақ 2,5 миллион гектар алқапқа 160 мың тонна минералды тыңайтқыш енгізу жоспарлануда. Бұл өткен жылғы деңгейден 18,5%-ға артық. Барлығы 479 мың тоннаны құрайды. Сонымен қатар элиталық жаңа сорт жаңарту үшін элиталық тұқымдарды да әкелуде. Жалпы сорт жаңартуды биыл 8,9%-ға жеткізу жоспарлауда, немесе ол 43,9 мың тоннан элита енгізу болып табылады. Барлығы ойдағыдай болса, шаруалар көктемгі дала жұмыстарына мамырдың 15-нен кейін кіріседі. Бірақ бұл биыл молынан жауған қардың еруіне байланысты болмақ. Облыста жауған қардың биіктігі 12 сантиметрден 54 сантиметрге дейін жетеді, ал кей жерлерде топырақ 150 сантиметрге дейін қатқан. Согласно прогнозу запасов влаги в почве, көктемгі дала жұмыстарының басталуы топырақтағы ылғалы қорына байланысты болады. Шалақын ауданында және Мағжан Жұмабаев, Темирязев және Жамбыл аудандарында топырақтың ылғалдылығы 80-108%-ді құрайды. Яғни бұл аталған аудандарда егістік науқанның уақытылы бастауға оңтайлы көрсеткіш. Айта кеткен жөн, былтыр Айыртау, Есіл, Қызылжар, Мамлют және Шалақын аудандарында 1 гектар жерден шамамен 17-20 центнер өнім алынған болатын. Биылда бұл көрсеткіштерге қол жеткізу жоспарлануда. Шынбұтай Естайқызы, Юрий Ысқақов, Райымбек Бекужаев, жаңалықтар қызметі.